Астана аудан әкімінің халықпен кездесулер жалғасуда. Бүгін аудан башысы тұрғындар қалашығымен Шанхай ауданы тұрғындарының ұсыныс пікірлерін тыңдады. Бүгін Ақтөбеде көп қабатты үйлердің бірінен өрт шықты. Пәтер иесі түкті сөндіруді ұмытып кеткен. Құтқарушылар дер кезінде жетіп тұрғындарды эвакуациялады. Ақтөбе жылыту маусымына дайын ба? Тозығы жеткен құбырлардың жағдайы не болмақ? Жыл сайын қайталанатын осы процесс жайлы мамандар айтып берді. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар студияда Салтанат Оңғар. Бүгін Ақтөбе қаласы Астана ауданының әкімі тұрғындармен кезекті кездесуін өткізді. Айбек Көпенов атқарылған жұмыстарына тоқталып, алдағы жоспарларын пысықтады. Тұрғындардың сауалдарына жауап берді. Жиын химик мәдениет үйінде өтті. Аудан бойынша биыл күл-қоқыс тастайтын контейнерлер орнатылды. Бірінші көшеде балалар ойын алаңы салынып жатыр. Әйтсе де халықтың шағымы көп. Мәселен, тұрғындар қалашығы ауданында құлаудан аз-ақ алдында тұрған көп пәтерлі үйлер бар. Тұрғындар қыстың көзі қырауда, далада қаламыз ба деп қорқады. Мәселелер шешімін тауып келеді. Бүгін Астана аудан әкімі Айбек Көпенов тұрғындармен кездесті. Ондағы мақсат атқарылған жұмыстарды таныстырып, жаңа мәселелерді қолға алу. Кездесу барысында 20 жылдан бері баспана сұрап жүрген Чекалин көшесінің баспанасы туралы есеп берді. Қызылжарда үйлер салынып жатыр. Жылдың соңына дейін құрылыс аяқталады деді Айбек Көпенов. Сондай-ақ Тургенев көшесінің бойындағы қоқыс контейнерлері ауыстырылып, балалар ойын алаңының салынғандығын мәлімдеді. Чекалиндіктер үйлі болса, біз ше, біздің үйіміз қашан берілет, жаңа үйге кіреміз дегенше, төрт адам о дүниелік болып үлгерді дейді Тілеу Батыр көшесінің тұрғындары. Олардың үйлері тұруға жарамсыз деп табылған, жаңа пәтерге көшіреміз деп, осыдан 5 жыл бұрын уәде етілген. Алайда уәде құрғақ сөз болып, желге ұшты деп отыр. Инвестор табылғанымен жұмыс басталмаған. Қазір олардың пәтерлері қаңғыбастардың меншікті мекендеріне айналыпты. Ал өзіміз пәтер жалдап күн көріп жүрміз дейді ашынған тұрғындар. Ақтөбе 2020 дейтін бір фирма бастап өздер алып, жаңа соң дейтін несінде тұрықта со. Солар бастап саламыз, ойбай тек бетеміз, сүйтеміз деп, үй саламыз деп еді. Омен дейтін инвестор іздеді, не іздеді, бұлардың әлі дейтін проектілер дейтін, неден экспертиздан өтпеген әлі дейтін. Істеген қасымызда дейтін, көрші дейтін, адамдар қарсы болды олардың дейтін саламыз дегеніне. Содан әлі шешілмей жатыр 2018-ден бері. Енді кеше дейтін майдан бастап саламыз, бастаймыз, бұзамыз деп не әбешене бербеді. Онымен дейтін адамдардың бәрін шығарып жіберді бәрін дейтін. Енді қазір қаңып кетті адамдардың бәрі. Бір айдың ішінде салып береміз деп әбешене бербеді. Бүгін олар Астана аудан әкімімен баспана мәселесін шешіп беруді сұрап келді. Төрт жылдан бері пәтер жалдап жүрген олар талай рет әкімдіктің табанын тоздырған. Жергілікті билік өкілдері мәселеге бейжай қарамаса екен деп отыр. Эльмира Көшекбаев, Влад Рогушов, Тәулік. Ақтөбеде бірқатар көп қабатты үй өрт қауіпсіздігі талаптарына сай келмейді. Көбінде эвакуация баспалдақтарымен жалынды анықтайтын дабыл тетіктері жоқ. Бұл құрылыс компанияларының олқылықтары дейді мамандар. Тұрғындардың салғырттығы тағы бар, газге асты қойып ұмытып кету, техниканы тоқтан ажыратпау сынды жайттар қайғылы жағдайға әкеп жатады. Бүгін облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тілсіз жауды ауыздықтау бойынша оқу жаттығу өткізді. Қарлығаш Үмітова тарқатады. Ақтөбеде көп қабатты тұрғын үйде өрт тактикалық оқу жаттығу өткізілді. Оқу жаттығудың негізгі мақсаты халық арасында қауіпсіздік мәдениетін қалыптастыру және нығайту болып табылады. Төтенше жағдайлардан туындаған кезде тұрғындардың дұрыс іс-әрекеттері адамдардың өлімі мен жарақаттануының алдын алуға мүмкіндік береді. Ал өрт сөндіруші құтқарушылар үшін бұл адамдарды құтқаруға және эвакуациялауға арналған құралдардың барлық түрлерін қолдана отырып, биік үйлердегі өрттерді сөндіру тактикасын пысықтауға арналған кезекті оқу жаттығу. Бүгінгі оқу жаттығудың негізгі мақсаты
осы халық арасында осы тұрмыстық өрт қауіпсіздігін алдын алу және осы халықтың өрт сөндіру кезіндегі мәдениетін көтеру болып табылады. Қазіргі таңда осы өздеріңіз көріп отырғандай қаламыздағы ең биік ғимараттарда оқу жаттығулар жүргізіп жатыр. Соның бірі осы қаламызда 16-қабатты болған үйлерде оқу жаттығу жүргіземіз. Онда біздің төтеншілер департаментінің барлық жеке құрамы, гарнизондары және де Ақтөбе қаласының азамат қорғаныс құрылымдарының барлық күш құралдары жұмылдырылатын болады. Мысалы, бүгін түскі уақытта қаладағы көп қабатты үйлердің бірінде өрт шықты. 7-ші қабат тұрғындары үтікті тоқтан ажыратуды ұмытып кеткен. Салдарынан жатын бөлмедегі бар жиһаз отқа оранып, көрші бөлмеге ұласады. Пластик терезеге жеткен жалын сыртқы көптамамен өзге де көп қабатты өршиді. Бұл облыстық төтенше жағдайлар департаменті өткізген оқу жаттығу тактикасының сценарийі. Мұндағы мақсат құтқарушылардың дайындығын пысықтау, оқиға орнына лезде жеткен өрт сөндірушілер санаулы секундтардың ішінде адамдарды эвакуациялауға кіріседі. Көбінесе осы қаламыздың осы жылдың басынан бері алатын болсақ, осы 80% осы тұрғын үйлерде және де осы көп қабатты үйлерде орын алып отыр. Ол көбінесе айта кететін болсақ, осы бірінші себеп мына тамақты қараусыз қалдыру және де осы мына үтік болмаса басқа да осы тоқ көздерін айырмау мәселесінен өрттер туындап отыр. Сонымен қатар көбінесе бізде жағдайлар кездесіп жатады. Осы балкондарда мысалға шылым шегу мәселесі болмаса ішімдік ішіп жаңағы ұйықтап қалу сондай сияқты мәселелер көп кездесіп жатады. Тұрғын үй кешенінің тұрғындары мен төтенше жағдайлар туындаған кездегі іс-әрекеттер туралы білімдерін шыңдауға бағытталған үгіт-профилактикалық әңгімелер өткізілді. Төтенше жағдайлар министрлігі халыққа қауіпсіздік шараларын үйретуге барынша күш салуда. Ақтөбе облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт қауіпсіздік талаптарын қатаң сақтауға шақырады. Қарлығаш Шаумитова, Влад Рагушов, Тәулік. Шахармызда 130 учаскелік инспектор бар. Қоғамдық тәртіп пен тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін олар тәулік бойы аянбай еңбек етуде. Бүгін учаскелік полиция қызметі өзінің 100 жылдығын атап өтті. Шараға қала әкімі Азамат Бекет қатысып, тәртіп сақшыларына жылы лебізін білдірді. Ал үздік қызметкерлердің еңбегі еленіп марапатқа ие болды. Тілшіміз тарқатады. Бүгін қаламызда учаскелік полицейлер төл мерекелерін атап өтті. Мерекелік шараға учаскелік полицейлер, полиция ардагерлері мен тәртіп сақшыларының туыстары қатысты. Кіреберістен мереке иелерін қалалық эстрадалық үрмелі аспап оркестрі қарсы алып, жақсы көңілгі сыйлады. Еңбегі еленіп көзге ерікті істермен көрінген учаскелік полицейлерді қала әкімі салтанатты түрде марапаттап алғысын білдірді. Қазір қала бойынша 26 учаскелік полиция пункті жұмыс жасап тұр. Оның ішінде Есет Батыр тұрғын алабының заманауи талапқа сәйкес жабдықталған жаңа учаскелік полиция пункті ашылды. Биыл полиция басқармасына жаңа 9 қызметтік автокөлік берілді. Қалада 130-ға жуық учаскелік инспектор бар, жыл сайын олардың қатары артып келеді. Полиция қызметкерлері болу оңай емес. Бұл әрі маңызды, әрі жауапкершілігі мол жұмыс екені сөзсіз. Ішкі істер органдарының отымен кіріп күлімен шығатындар ол учаскелік полицейлер. Жай тәртіп бұзылшылықтан бастап, ұрлық, төбелес, адам өліміне дейін тексеріп баратын әмбебап мамандар. Қарапайым халықтың қайнаған тіршілігінің арасында жүретіндіктен таяқта бірінші тиіп, алғыста арқалап жататын адамдар. Қаламызда 30 жыл полиция учаскесінде еңбек етіп зейнеткер ардагер қызмет уақытын былай деп еске алады. Енді біздер, мен өзім 1978 жылы Фрунзе аудандық РОВД-сына участковый болып келдім. Сонан бірталай жұмыс істеді халықпен. Істегеннен кейін мына 5-ші микрорайон деген болған Фрунзе ауданында. Сонда мен старший участковый болып істедім. Участковыйдың енді халықпен жағдайы халықпен бірге болу керек, халықпен ол уақытта бірге істедік, халықтың бағасымен жұмыс істейтін едік. Қазір қала бойынша 26 учаскелік полиция пункті жұмыс жасап тұр. Оның ішінде Есет Батыр тұрғын алабынан заманауи талапқа сәйкес жабдықталған жаңа учаскелік полиция пункті ашылды. Биыл полиция басқармасына жаңа 9 қызметтік автокөлік берілді. Қалада 130-ға жуық учаскелік инспектор бар. Жыл сайын олардың қатары артып келеді. Қарлығаш Шаумитова, Влад Рагушов, Тәулік.
Қаратоғай ауылының тұрғындары жақындағана пайдалануға берілген көпір сапасы салынды деп дабыл қағуда. Жергілікті халық құрылыс сапасының төмендігі қатты жаңбырдан соң бірден білінді деп отыр. Қазір өткел арқылы жүру өте қауіпті. Аяғысындағы плиталары ыдыраған. Тіпті жүргіншінің басына тас құлауы да мүмкін деп қауіптенеді. Раушан Сейсенбаева тарқатады. Мартыг ауданы Қаратоғай ауылы тұрғындары үшін көктем шыға облыс орталығына жету мұң болып келді. Ауыл маңындағы өзен арнасынан асып, ескі көпірді су басып қалатын. Ақтөбе мен Қаратоғай арасы бар жоғы 42 шақырым ғана болғанымен су тасығанда тұрғындар 100 шақырымнан астам жерді айналып қалаға әрең жететін. Екі күн бұрын мұнда жаңа көпір пайдалануға берілді, бірақ тұрғындар құрылыс сапасы өте нашар деп көпірден көрікпен өтуге қорқып отырғандарын айтады. Бұл көпірді салу үшін мердігер мекеме қаражатты қатты үнемдеген сияқты құрылыс жайын білетін ауылдықтар көпір ұзаққа бармайды деп жатыр. Қазір салынғанмен мұндай сапасыз өткел бұл өзенге шыдас бермейді деп ойлаймын. Екі күн қатарынан үздіксіз жауған жаңбырдан соң өзен арнасынан аса бастапты. Сондықтан тұрғындар тағы да жауын шашын болса, ағысы қатты өзен бұл көпірді де шайып кетеді деп күдіктеніп отыр. Мартөк ауданының әкімі Алмас Салықбаев ауа райының қолайсыздығына байланысты жаңадан салынған көпірді бақылауға алғандарын айтады. Аудан басшысы құрылыс сапасында мін жоқ деп отыр. Қазақстанда Елек өзені арқылы көпірдің құрылысын ПГС Қаратоғай мекемесі жүргізді. Құны 320 миллион теңге. Салған мердігерін мекемені ТОО Қуатов мекемесі салды. Қазақстанда 2 жылға олар кепіл беруге дайын. Барлық осы мұздың жуы, судың көтерілу деңгейін барлығын зерттеп осы құрылысты аяқтады. Қаратоғай ауылындағы көпірді салуға 320 миллион теңге қаражат жұмсалыпты. Бұл қазына қаржысы емес, әкімдікпен жергілікті ПГС Қаратоғай деп аталатын жергілікті компания арасындағы меморандум арқылы жүзеге асырылған жоба. Ал көпірді салған облыстағы тәжірибелі мердігер компания Қуатов серіктестігі. Бұған дейін серіктестік қаладағы Елек өзенінің көпіріне жөндеу жұмыстарын жүргізген болатын. Раушан Сейсенбаева, Влад Рогошов, Тәулік. Қыстың қамын жазды ойла, өңірде жылыту маусымына дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Бәрі ойдағыдай ма? Қазақстандықтардың жағдайы қалай? Бүгін облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының мамандары есеп берді. Жылыту маусымының басталуына бір ай уақыт қалды, ал дайындық 90%-ды құрайды. Барлық нысан төлқұжатын алып болған жоқ дейді мамандар. Облысқа 22 мың тонна көмір қажет, әзір қорда 9500 ғана бар. Эльмира Көшекбай әңгімелейді. Өңірде жылыту маусымына дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Жауапты мекемелер су, кәріз құбырларын ауыстыру жұмыстарын аяқтады. Өңірдегі жылыту маусымына дайындық 90%-ды құрайды. Биылғы жылы 600-ге жуық қазандық күрделі жөндеу жұмыстарынан өтті. Сонымен қатар өңірдегі электр желілеріне, су, кәріз желілеріне, жылу желілеріне тексеру жөндеу жұмыстары жүргізілді. Негізгі қаржыландыру көлемі 14-те 2 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде 1-де 3 миллиард теңгесі нормативті отын қорын жинауға жұмсалатын болады. Ағымдағы жылы жалпы 631 қазандыққа 15 шақырым жылу желілеріне, 80 шақырым су кәріз желісіне, 381 шақырым электр желісіне, 1457 әлеуметтік нысанға және 2527 көппәтерлі тұрғын үйлерге күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған болатын. Қазіргі таңда дайындық деңгейі 91% құрайды. Алдағы жылыту маусымында халыққа жеткілік үшін 22 мың тонна көмір керек. Қазір қорда 9500 тоннасы бар. Тағы 11 вагон қыркүйектің ортасына дейін келуі тиіс. Сондай ақ биыл көмірдің тоннасы 18500 теңгеден сатылмақ. Ақтөбе жылу электр орталығы акционерлік қоғамы ағымдағы жылғы бекітілген кестесіне сәйкес 13 қазандыққа жөндеу жұмыстарын және 6 турбе агрегатқа жөндеу жұмыстарын жоспарлаған болатын. Бүгінгі күні 7 қазандық 4 турбе агрегат толығымен жөндеуден өткізілді. 4 қазандық пен 2 турбе агрегат бойынша жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Ақтөбе су энерджи груп акционерлік қоғамы бойынша ағымдағы жылы 25 қазандыққа 5-3 шақырым жылу желісіне, 14 шақырым су кәріз желісіне жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарлаған болатын. Бүгінгі күннің өзінде 22 қазандық, яғни 88% және 3-8 шақырым жылу желісі 71%, 10 шақырым су кәріз желісі 71% жөнделіп отыр. Ала жаздай қаланың кейбір аудандарында құбыр ауыстыру жұмыстары жүргізілді. Мердігер мекемелер жөндеу жұмыстарын белгілеген уақыттан ерте аяқтады. Бір айдан соң жылыту маусымы барлығы сақадай сай болуы тұрғындардың да назарында.
Эльмира Кушекбаев, Влад Рогушов, Тәулек. Қазақстандықтар өз-өзіне кредит алуға тыйым сала алады. Егов Мобайл мобильді қосымшасында және Егов Кезет порталында несе алудан ерікті түрде бас тартатындығы жөнінде өтініш қалдыру мүмкіндігі беріліп отыр. Бұл туралы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин мәлім етті деп хабарлайды Қазтаг. Бұл функция адамдардың қауіпсіздігі үшін қажет, яғни қазақстандықтар кредитті заңсыз рәсімдейтін алаяқтардан қорғалады. Қазір дәл осындай сервис бірінші кредиттік бюроның сайтында бар. Бірақ ол ақылы, ал электронды үкімет порталында кредит алудан ерікті түрде бас тартуға өтініш тегін қабылданады. Өзге де жаңалықтар легі алдағы топтамада. Батыс Қазақстан облысының полицейлері жоғалып кеткен 3 жастағы қызды тапты деп хабарлайды Массагет Кезет. Оқиға 28 тамыз күні түнгі сағат 10-дар шамасында Жәнбек ауданы Ұзынгүл совхозында болған. 32 жастағы әйел қонаққа бара жатып түнде 3 жасар сәбиінен көз жазып қалған. Кішкентай бүлдіршінді іздеуге полиция бөлімінің барлық жеке құрамы жұмылдырылып, іздеу жұмыстары түнімен жүргізілді. Іздеу шарасына 200-ден астам полиция қызметкері қатысып, соның ішінде шекара, төтенше жағдайлар қызметі, әкімдік пен жергілікті ауыл тұрғындары барлық аудан қызметкерлері атсалысқан. Бүлдіршін таңғы сағат 4-те кинолог иттерінің көмегімен табылды. Қыз аман сау аудандық ауруханаға жеткізілді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 1 қыркүйек күні парламент палаталарының бірлескен отырысында Қазақстан халқына жолдауын жариялайды деп хабарлайды Ақорда. Жиынға мәжіліс және сенат депутаттары, орталық мемлекеттік органдардың басшылары, ұлттық құрылтай, адам құқықтары жөніндегі комиссия, әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия мүшелері, қоғам мен еңбек ұжымдарының өкілдері қатысады. Жолдау тікелей эфир сағат 11:00-де республикалық телеарналарда, сондай-ақ 3w.ahorda.kz ресми сайтында, әлеуметтік желілердегі Ақорда аккаунттарында көрсетілмек, ал мәтіндік трансляциясын президент баспасөз қызметінің телеграм арнасынан оқуға болады. Құмар ойындарды тарататын аккаунттар енді автоматты түрде бұғатталады деп хабарлайды Спутник Кезет. Сонымен қатар үй жайларды жалға берушілерді жауапкершілікке тарту бойынша шаралар қабылданып жатыр. Былтыр заңды букмекерлік кеңселер атын жамылған заңсыз ойын сайттарының 4 фактісі биыл 2 жағдай анықталып отыр. Алаяқтар белгілі букмекерлік кеңселердің атауларын қосымша аббревиатуралармен қосып оқу арқылы өзгерткен. TikTok желісінде құмар ойындарының онлайн трансляциясы жанданып тұр. Қатысушылардың дені кәмелетке толмағандар. Қабылданған шаралардың нәтижесінде ұйымдастырушылардың 177 аккаунт анықталды. Ойыншылардың күнделікті саны мыңдаған адамдармен өлшенет. 10 ұйымдастырушыға қатысты 5 қылмыстық іс қозғалып, оның 3-ші бойынша үкім шықты. Алматыда қызға қырыңдаған жігіт 15 тәулікке қамалды. Тәртіп сақшылары жол бойында қызды қорлаған мопед жүргізушісін ұстады деп хабарлайды полиция кезет сайты. Наурызбай аудандық полиция басқармасына 25 жастағы қыз мопед мінген белгісіз ер адамның өзін қорлағанын айтып арызданған болатын. Күдікті бақылауық камерасы арқылы анықталды. 2001 жылы туған азамат ұсталды. Алматы қаласының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының шешімімен құқық бұзушы кінәлі деп танылып, 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынды. Ал Қырғызстанда TikTok желісіне тыйым салынады деп хабарлайды Қазақпарат. Шешім заңнама аясында одан әрі жүзеге асыру үшін цифрлық даму министрлігіне жіберілді. Мәдениет министрлігінің мәліметінше балалардың психикалық дамуы мен денсаулығына кері әсер тигізетін TikTok әлеуметтік желісінің зиянды әсеріне қатысты бірқатар үкіметтік емес ұйымдардың шағымдары жиілеп кеткен. TikTok қолданушыны қысқа клиптердің виртуалды әлеміне батырады. Жасөспірімдер оларды көргеннен кейін кейбір бейнелерді қайталауға тырысады. Олардың кейбіреулері өмірге қауіп төндіреді. Мұндай желі тәуекелділік тудырып, жас ұрпақтың эмоционалдық жағдайына кері әсер етуде делінген хабарламада. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс. Үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Аймақта егін ору науқаны басталды. Бүгінде диқаншылар 130 мың гектар алқаптан өнім жинап үлгерген. Аграрийлер ауарайы қолайлы болса, егін жинау науқанын 42-тің 25-не дейін аяқтауды жоспарлап отыр.
Елімізде жаңа әкімшілік рәсімдік процестік кодекстің қабылданғанына 2 жыл. Бұл мемлекеттік қызметшілердің өз міндеттеріне аса жауапкершілікпен және адал қарауға міндеттейді. Бүгін облыстық коммуникация қызметінде әкімшілік рәсімдік процестің кодекстің тәртібі айтылды. Робопарк жұмыс істейді. Балалар мен ересектерге арналған роботтар көрмесі ашық. Алғашқы қонақтар ендігі робопаркке келді. Тек 1 қазанға дейін. Ақтөбе Мосалда және ойын-сауық орталығы 0+. Пәтер жалдап тұру күннен күнге қымбаттауда. Ал Телебинго табысыңызды үнемдеп, пәтер иесі атануға көмектеседі. 10 қыркүйекте сәтті жұлдыз ұлттық лотереясы ұйымдастырған пәтер ұтысына қатысыңыз. Билетті ez.kz сайтында, пошта бөлімшелерінде және сату орындарында сатып алыңыз. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Рика телеарнасында кешкі жаңалықтар. Аймақта егін ору науқаны басталды. Бүгінде диқаншылар 130 мың гектар алқаптан өнім жинап үлгерген. Аграрийлер ауарайы қолайлы болса, егін жинау науқанын 42-тің 25-сіне дейін аяқтауды жоспарлап отыр. Егістіктің негізгі үлесі облыс бойынша 4 ауданға тиесілі. Олар Әйтеке би, Қырғалы, Мәртік пен Храмтау аудандары. Айта кетейік, Ақтөбе өңірінде дәнді дақылдар алқабының көлемі ұлғайып, 747,1 мың гектарға жетті. Өңірде егін ору науқаны басталды. Ала жазда еңбек еткен диқандардың еңбегі еленетін уақыт. Жауапты мекеме басшылығының айтуынша, облыста егін жинауға техникалар жеткілікті. Сонымен қатар биыл 647 су жаңа ауыл шаруашылық техникалар сатып алынған. Оның ішінде 223 трактор, 14 астығыру комбайны, тағы 45-і жер өңдейтін техника, 54 дәнсепкіш пен өзге де техникалар сатып алынған. Сондықтан егін жинауда техника жетіспеушілігі кедергі келтірмейді деп отыр. Ағымдағы жылы егіс құрылымына сәйкес 147 мың гектар жерге жалпы ауыл шаруашылық дақылдар егілді. Оның ішінде дән дақылдар 439 мың гектар, майлы дақылдар 56 мың гектар, малазалы дақылдар 209 мың гектар, картоп 6 мың және көкөніс бақша дақылдары 5,1 мың гектарға егілді. Жылдағыда енді егінің көпсі жаңа бөлігі 4 ауданда орналасқан. Оны айтатын ішінде болсақ, Әйтеке би ауданында 22%, Қарғалы ауданында 21%, Мартук 18% және Храмтау ауданында 14% тиесілі. Жалпы егіс жұмыстарына қажетті техникалар мен шаруашылықтар толық көмінде қамтылған. Өңірде шаруа қожалықтары басшылары тарапынан дизель отынның жетіспеушілігі байқалып, шу шыққаны мәлім. Сондықтан егін науқанында тағы осы мәселеге қайталанбас үшін 14 мың тонна арзандатылған дизель отыны бөлінді. Айта кетейік, бүгінгі күнге дейін 130 мың тонна гектар өнім жиналған. Эльмира Күшікбаева, Атрагушов, Тәулек. Елімізде жаңа әкімшілік рәсімдік процестік кодекстің қабылданғанына 2 жыл. Бұл мемлекеттік қызметшілердің өз міндеттеріне аса жауапкершілікпен және адал қарауға міндеттейді. Жаңа заңдар жинағында бекітілген нормалар мен принциптерді әр азамат білуі тиіс. Бүгін облыстық коммуникация қызметінде әкімшілік рәсімдік процестің кодекстің тәртібі айтылды. Мемлекеттік кірістер органдарына шағым көп, дейді мамандар. Әкімшілік орган лауазымдағы адам Бауызында адам осы кодексте белгіленген мерзімде әкімшілік актіні қабылдамаса, әкімшілік әрекет жасамаса, онда мерзімдер өткен күннен бастап әкімшілік орган лауазымды адам әкімшілік актіні қабылдаудан әкімшілік әрекет жасауға бас тартты деп есептеледі. Шағым әкімшілік тәртіптен сотқа дейінгі қарауды жоғары тұрған әкімшілік орган лауазымды адам
жүргізеді. Кез келген адам келеңсіз жағдайға тап болуы мүмкін. Қаттыгездік пен зорлық зомбылық, қорқыту мен бопсалау, стресс пен депрессия, суицид туралы ойлар. Бұл кезде жасөспірім ауыр сезімдермен күреседі, алайда тәжірибе жоқ. Осы сәтте біздің көмегіміз қажет. Өзіңізді жалғыз сезінсеңіз, өмірге деген қызығушылығыңыз төмендесе, қорқыту мен кибербуллингтің құрбаны болсаңыз, ата-ананың жанжалына, ажырасуына күйзелсеңіз, жауапсыз махаббат, жоспарланбаған жүктілік және жақын адамдарыңыздан айырылсаңыз, қателіктер мен кемшіліктер үшін өзіңізді кінәлап, қалай түзету керектігін білмесеңіз, қандай себеп болса да қоңырау шалыңыз. Сіз не істеу керектігін білмесеңіз, ең оңай әрі қауіпсіз шешім психологтан телефон арқылы құпия және тегін консультация алу. Мәселеңізбен жеке қалмаңыз. Сұхбаттасамыз, көмектесеміз, жол көрсетеміз. Қиналған кезде, тығырықтан шығу амалы болмаған сәтте, мазасыздану мен үрей бойыңызда бар деп есептесеңіз, қоңырау шалыңыз. Біз тәулік бойы байланыстамыз. Әрқашан сізді қолдаймыз. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама, Рика ТВ арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика Медиа тобының жарнамалық қызметі. Шолхан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар, білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10-да және 20:40-та көріңіздер.